Ал өскемендегі ірі мыс зауытында өндірістің басталғанына бүгін тура 4 жыл толыпты. Осы күнді атап өткен зауыт басшылығы алдағы жоспарларымен де бөлісіп, өндіріс орны бүгінде 1000-нан астам адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отырғанында айтып өтті. Өскемен мыс зауыты Қазмырыш компаниясының мақтан тұтар өндіріс орындарының бірі. 90% отандық шикізатты қолданатын кәсіпорын тек 10% импортты шикізатты қосады. Өндіріс кезінде артылып қалған өнімде қайта өндіріске жіберіледі. Ал қауіпті ерітінділер қауіптілігі орташа қоспалармен араластырылып, арнайы қоймаларға қатырылып қойылады. Шаң-тозаң қайта өндіріске қайтарылып отырады. Сондықтан экология жағынан да біз өзіміздің міндеттерімізді орындадық деп ойлаймыз. Зауыт жаңа металлургия жобасының аясында тұрғызылған. Өнеркәсіптің құрылуына 2007 жылы шетелдерден келген инженерлер атсалысқан. 1 миллиард доллар қаржы тартылып, құрылысына 4 жыл кеткен. Бүгінде өндірісі дамып келе жатқан зауыт ауаны ластайтын қалдықтардың көлемін 2 есеге азайтқан. 1997 жылдары шикізат қалдықтары жылына 31 мың тоннаға дейін жетеді. 300 мың ғана тұрғыны бар шағын қалаға бұл өте көп мөлшер еді. Бүгінде жылына 15 мың тоннаға дейін азайтты. Металлургиялық кешен мырыш, мыс, асыл металл өндіретін зауыт, күкірт қышқылы мен қорғасын сияқты 5 бөлімнен тұрады. Өндірісте қолданылатын австралиялық технология әзірге еліміздің еш жерінде жоқ. Мыс зауыты 90% жобалық өндірістен тұрғанымен болашағы ашық. Солардың бірі 0,1 қоспадан тұратын жоғары маркалы мыс алу. Лимара Салих, Екатерина Рыльская, Кирилл Ефремов, Информбюро, Өскемен.